есептен алған кезде 13 сағаттық. Уақыт тек мектептегі жұмыстарыңмен ғана айналысасың. Бас салып, осы бір кемшілік көрсек, ұстаздарды үйтіп сынай берген дұрыс емес. Бала күннен мұғалім болуды армандаған, кейіннен мақсат еткендердің бірі Болат Сатаев. Бүгінде бір мектептің басшысы, 11 жылдық ұстаздық өмірінде қазақ тілі мен әдебиетінен білім беріп келеді. Оқу бітіргенде құрбылар табысы төмен мұғалімдіктен бас тартып, өзге салаға ойысып жатқанда Болат Тұрсынәліұлы бала күнгі арманын орындауды құп көрген. Айтуынша, қазіргі педагогтық білім алған жастардың 90% бағыттан жаңылады екен. Университеттерді бітіріп отырған жоғарғы оқу орнын, арнайы оқу орындарын бітіріп отырған студенттердің 10% мектепке келуі мүмкін мұғалім болып. Одан басқасының барлығы нәпақасын немесе табысын басқа салалардан іздеп табуды жөн көреді. Ілгерде балаларға берілер батаның үлкені айналайын мұғалім бол еді. Себебі ауылда болсын, қалада болсын, мұғалім зиялы адам есептелетін. Мұғалімді ұстаз санап, әркім сыйлайтын, құрмет тұтатын. Ал бүгінде мұғалімдіктен неге қадір қашты? Оқушы екілік баға алса, ұстаз кінәлі. Оқушылар жаға жыртысып қалса да, ұстаз айыпты. Қит етсе ата-аналар ұстазды төпелей жөнеледі. Біздің елде ғана осындай ма? Мысалы, Европада жүрген ғалым Боқаш Фейсбук парақшасына батыс мектебі туралы бүйдейді. Мұғалім баланың тәртібіне жауап бермейді, тек үлгеріміне жауапты. Тәртібі нашар болып, өзіне де өзге балаларға да сәл зияны тие бастаса, ата-анасына ары кетсе үш ескерту беріледі. Одан ештеңе өзгермесе, ол оқушы мектепке кіргізілмейді. Және осы процестің бәрі балаға, ата-анаға ескерту жасау, мектепке кіргізде өте сыпайы, тып-тыныш түрде өтеді. Ешбір мұғалім дауыс көтермейді, эмоцияға салынбайды, оқушыға мораль оқымайды. Бұл айтылғандардың бәрі біз үшін сенімсіз дүние, бірақ шындық. Ал қарапайым ұстазды қызметтен вице-министр деңгейіне көтерілген Мұрат Әбенов мұғалімдер отбасынан шығыпты. Ұстаздарды сынауға түбегейлі қарсы. Бас салып, осы бір кемшілік көрсек, ұстаздарды үйтіп сынай берген дұрыс емес. Қазірдің кезінде, мысалы, қанша реформалар жүргізіп жатыр. Әрине бірден нәтиже көрсете алмайды. Ал бірақ ата-аналар барлығын сол ұстаздар жасау керек деген көзқарас дұрыс емес. Біздің ұстаздар әуелі балаға білім береді, содан кейін тәрбиеші. Мектептегі жөндеу жұмысы, саяси науқан кезіндегі үгіт насихат та соларға жүктелген. Мәдени іс-шараларды атқарушы, құшақ-құшақ қағаз толтырып есеп беруші де солар. Осы еңбек үшін ата-анадан ұрыс, басшыдан сөгіс, шайлығына әзір жетер, айлық алады. Тіпті кей мұғалімдер оқушылардан таяқ та жеп алады. Осыдан кейін кімнің мұғалім болғысы келеді? Кез келген оқушыдан бүгінгі күні сен өскенде мұғалім боласың ба десең, олардың мұғалімдіктен қашатындығы. Оған бас себеп мұғалімнің жалақысының төмендігі, мұғалімнің бүгінгі қоғамдағы алатын орны бұрынғыдай беделдің жоқтығы, осының барлығы бүгінгі жастардың көзқарасымен бағамдаған кезде мұғалімнің беделінің түсіп кеткендігін аңғартады. Қазіргі таңда жастардың мәртебелі мамандыққа мұрын шүйіріп қарайтыны рас. Әлеуметтік зерттеулер нәтижесіне үңілсек, 9-шы сынып бітірушілердің қала мектептерінде 3-6%, ауыл мектептерінде 10% ғана мұғалім мамандығын таңдайды екен. Ұстаз беделінің аласарып қалғанына қалаулыларда дабыл қағып жатыр. Такое отношение не только подвергает сомнению авторитет учителя, но и ставит под угрозу сам учебный процесс. Бесконечные отчеты, переаттестации, оформление кабинета – все это отвлекает от основной цели учителя – давать знания. Осылай деп үн қатқан депутаттар білім министрлігіне 5 бөлімнен тұратын ұсыныстарын да жолдады. Ұстазды еркелету керек, ұстазды жағдайын жасау керек, ұстаздың проблемасын шешу керек деп есе болмайды. Енді ұстаздың жүрегі қатып қалған, ұстаз өмірден ренжіп жүрген, ұстаздың жағдай шешілмей жүрген болса, біз оның баланы қалай талап етеміз? Сол себептен ол ұстазда бар проблема, ол қоғамда бар проблема деп айтуға болады. Қазан айының алғашқы жексенбісі ұлы мамандық иелерін ұлықтайтын күн. Төл мереке қарсаңында төрге шығуы тиіс ұстаздар керісінше теперіш көруде. Ахмет Байтұрсынов: біз елді түзеуді бала оқыту ісін түзеуден бастауымыз керек деп ұстаздық өнерді ерекше бағалаған. Ендеше ұлт болашағын ойлаған ел мұғалім мәртебесін арттыруды мақсат еткен жөн. Ал мұғалімдер өз кезегінде ұлағатты ұстаз деген атқа сай болуы тиіс.